Оралдан шығу ол үшін арман еді. Ал енді керісінше, Оралға оралу арман. Ержан Максим түске дейін Нұрсултанда. Қазақстанның намысын қорғайтын Ержан Максим. А на чем построен номер? С каким ощущением ты едешь сейчас? Жауапкершілікті сезінем, кішкене қобалжу бар. Менің қазір дайындығым өте керемет. Фокус көрсететін боламыз. Түстен кейін Алматыда. Ал келесі күні Мәскеуде. Фанаттарды көргенде кішкене қуанам. Мәскеу қаласында өзімнің фанаттар бар екен. Қайтсам екен, мені қолпаштап жүрген фанаттарыма көп рахметін дейдім. Үш қаланың арасында үзілісі шапқылап жүргені тегін емес. Алда дүбірлі дода, ел абыройын еселер дода. Junior Eurovision ән байқауы. Junior Eurovision байқауында тағы да секір көрсетеміз деген ойдамыз. Ержан Максим, арманыңнан қалма деп арманын қуып келеді. Міне, тағы бір белеске табан тіреп тұр. 24-ші қараша күні Польшаның Гливице қаласында өтетін Junior Eurovision ән байқауы Ержан өреннің ерендігі танылар сәт. Оны былай тыңдайды. Жазиралы талам, сенсің анама, дейді. Былай да тыңдайды. Сен де біле, мен де біле, жаны көп. Тіпті көзге жас алып та тыңдайды. Астанамызды өткен алғашқы концертін 3,5 мың адам тамашалады. Шоудан 10 күн бұрын билет толықтай сатылып кетті. Бәрі де Ержан Максимнің табиғи даусына. Ержан, мен саған, мен сені көрем деп ойламадым, бірақ өз жаңа сағатым саған сыйға тартсам деп едім деп қолына кеп тағып кетіп жатыр. Халықтың жаңағы көзайымына айналғанына біз өте бақыттымыз. Әлемдік жұлдыз болғанды армандаймын. Және әлемдік жұлдыздармен бірге дуэт айту. Ол қазірдің өзінде Валерий Меладземен дуэт айта. Димаш Құдайберген өзіңе сенімді болуыңды тілеймін. Игорь Крутойлардан тәлім алады. Тіпті Лара Фабиямен бір концертте болып, Андре Бачеллидің сүйемелдеуімен ән шырқайды. Әрине енді
бұған дейін Ержан танымал болмағанда, енді қалай айтсам екен, бір 180 градусқа бұрылғандай бір кейде түсіміз сияқты болып жатады. Ама Кредивай, Ержан Максимнің әнді жүрегімен сезініп айтуының айғағы шығар. Ол өнерді сүйді, өзіне сенді, алға қарай жүрді. Әрбір байқаудың өзінің ерекшелігі болады, ол жас ерекшелігі. Сонда жаңағы кейде кездер болды, жалған құжат жасап, алтыға толған бала деп тапсырып жүр жүрдік. Бірақ та ол шыққан кезде зал дұл күлетін, өйткен көп кішкентай болып шығып келетін, бірақ жаңағыдай готовый артист деп күлетін да. Қызыл алаңда талайлар болған. Ал қызыл кілемде жүргендер санаулы. Ержан және Димаш Мұз-ТВ премиясының марапаттау салтанатына құрметті қонақ ретінде қатысып, ән шырқады. Бұл ел танитын Ержан. Ал мынау ет жақындарынан басқа ешкім білбеген Ержан. Ел алдына ең алғашқы шығуы, әкесінің туған күніне тартуы, үлкен сахнаға жетелер, үлкен үміт осы жерде ұялайды. Әкесінің 40 жасқа толған той қонып өткізген тойында көріп, халық барлық ағайын тума бұның өлеңіне үлкен мән беріп, бұны тәрбиелеу керек деген әңгімелерді айтып, содан бұның енді талантының барлығына көзіміз жетті. Максим, ну, все выступление ваше, я сидела в мурашках. Я хочу сказать, что вы уникальный человек. У вас просто невероятные голосовые данные. Например, там, Бобби Макферрин, да? Лиза Джерард из Dead Can Dance. Когда ты приходишь на их концерты, ты погружаешься на там, пару часов в абсолютно другое пограничное состояние и наблюдаешь, как человек тоже погружается в это состояние. За вами наблюдать одно удовольствие, и вы действительно... Такой человек, который может своим голосом лечить. Лиза Джерард. Макферрин Бобби. Балалар даусы байқауында осындай бірегей тұлғалармен бір қатарға қойып еді. Ал енді міне үлгіткен үлкен адамы Андреа Бочеллидің алдынан бірақ шықты. Кездесіп қана қоймады, кереметтілігінде көрсетті. Мен басында кездесетінді білген жоқпын. Димаш ағаның фанаттарынан бір ағаны көріп қалдым. Сол мына жерінде биджик болмаса, кіргіз бейдіген сұл жұмын құтқа. Сол ағамен биджикпен бірге кіріп кеттім. Сосын көптеген әншілермен таныстым. Жәйде Димаш ағаның гримеркасының қасында, Андреа Бочеллидің гримеркасы тұрған. Сол Андреа Бочеллимен бірге өлең айтып, Димаш ағамен бірге өлең айтып, сол жақта, сол жұмын құтта жүрдім. Лара Фабиямен кездесіп, суретке түсіп, және Андреа Бочеллидің өзінің сүйемелдеуімен сол жерде әнін айтып беріп, ол кісінің жаңағы таңғалғанын көріп, өте қатты риза болды. Әлі күнге дейін және арманың бір орындалғанына өзіне сене алмай қуанып жүр. Бұл тарихи оқиға тағы бір талант иесі Игорь Крутойдың мерейтойлық концертінен кейін болды. Ал
осындай алыптардың ортасында кішкентай ғана Ержанның жүруі, ол да болар баланың болмысы. Андрей Бачелетті көргенде, сонымен бірегі өлең айтқанда кішкене қорқытым. Өткені сонда үлкен әншілермен кездесу, ол деген үлкен арман. Және де бір шында айтсам, бір жылаған шықырым кездескені. Сахнадан шыға берісінен енді бір көзімді көтеріп қалсам, көзімді көп көтерген жоқпын, сәл ғана көтердім, көрінеді. Ержан тайымыз жүгіріп, ағалап, шапқылап келіп жатыр. Аяқ сана подошел, нерді ұшықтың болады. Победа. А если не победа, то очень качественно выступить, так что будет восторг у зрителей, у телезрителей. Біз сол Димашты қолдау үшін барған болатынбыз. Ержан үнемі Димаш ағасының концертіне қалмауға тырысып отырады. Қазір енді Мәскеуде тұрып жатқаннан кейін Мәскеуде болады деген естіп, Ержан қуанып, сол бір жұма бұрын билетін алып барған болатынбыз. Өте керемет әсерде болдық. Әлеуметтік желідегі геолокациясынан да байқалады. Ержан Максимнің ең көп болатын орны Мәскеу әзірге. Оның себебі де белгілі. Ол Игорь Крутойдың музыкалық академиясына қабылданған. Күндік кестенің күрделілігіне қарамастан, вокал, хореография және актерлік шеберлік бойынша қарым қабілетін шыңдауға шын кірісіпті. Талаптыға нұр жауар. Екеуі туған екен. Шынымды айтсам, Мәскеу қаласында өте көп вокалистар көп. Бірақ соның ішіндегі өзіме ғана сабақ беретін Константин Работов ағамен айналам. Ода әрине көп дәреже бар, қалай айтсам екен. Бұрында бұл академияға келгенде мен мүлдем істей алмайтын едім. Қазір енді сол вокалға барғаннан кейін мен, қалай айтсам екен, мелизм істеп жүрмін. Өте көп. Және де би сабағында да билеп, терлеп жүрк. Ержанның терлеп билейтінін телеарнамыздан да көрген шығарсыздар. Бұл Мәскеуге аттанар алдындағы түсірілім болатын. Ал Игорь Крутойдың академиясында білікті мамандардан білім алған соң, денені қимылдатудағы деңгейі тіпті жоғарыласа керекті. Музыкалық академиядағы сабақ кешкі уақытта екен, ал күндіз өз қатарластарынан өзгешелігі жоқ. Партада отырып, міндетті білімді міндетті түрде алады. Ол қазір Мәскеудегі нөмірі 2083 мектептің 6-шы А сыныбында оқиды. Ержан хорошо справился с адаптацией, с процессом адаптации. Ержан жаңа ортаға жақсы бейімделді. Ешқандай қиындықтарын байқаған жоқпын. Өзін ашық, тез тіл табысатын бала ретінде көрсетті. Шынмен дарынды бала және жеңіске жетуге лайық. И он заслуживает победы, как, наверное, все. Ресейліктер оны қолдайды. Әрине, мен де қолдайым. Бүкіл отбасымызбен оған дауыс беріп, SMS жіберетінбіз. Сондықтан Ержанды бұрыннан білемін. Тек қана жеңіс пен жаңа жетістіктер тілейміз. Өте еңбекқор бала. Мұғалім, сыныптас деген ресми атаулар ғана болмаса, бәрі де жанкүйер. Ержанның өнеріне ерекше ықылас балалар дауысы байқауынан басталыпты. Ендігі белесті де еңсерерінен үмітті. У него очень большие шансы. Я всегда за него болею и буду болеть. Казахстан – сила. Он пел нам на уроке музыки, все были впечатлены. У него очень могучий, хороший голос. Ал бірінші сыныптан бірге оқыған оралдық достары оны сағынып жүр. Олар да алдағы байқауда асыға күтуде. Қазіргі қатысып отқан байқауында оған тек қана сәттілік және де жеңіс тілейміз. Және де әрбір жеңісін, әрбір жетістіктерін көрген кезде мақтаныш сезімі болады. Балдар онымен сөйлесіп тұрады, ал Ержан жоқтығы білінеді. Себебі ешкім ол сақты ойнап күліп жүре алмайды. Алдағы байқауда мен оған тек қана жеңіс тілеймін және дауысымды беремін оған. Ержан ғана емес, ұстаздар да сабақтан бұрын сайысты ойлайды. Өйткені мұның артында тұтас елдің абыройы тұр. Әрине, өте үлкен жауапкершілік. Ержан барлығын түсініп біледі.
Бірінші рет болған жоқ бұндай халықаралық үлкен. Бірақ енді бұл еліміздің атынан шығатын болғаннан кейін Ержан оның барлығын сезініп біліп жүр. Бар күш-жігерін салып дайындалып жүр. Ержанның Junior Eurovision халықаралық байқауында орындайтын әні де өз тағдырымен өзектес. Арманыңнан қалма деп аталатын туынды арманшыл баланың алға ұмтылысын, әлем тыңдармандарын әдемі үнімен әлдилеуін суреттейді. Өнер додасының шарты бойынша қатысушылар бұған дейін жарияланбаған ұзақтығы 3 минутқа дейінгі композицияны табиғи дауыста орындау қажет. Ән өзіме өте қатты ұнады басында. Шын айтсам, бүкіл Қазақстанға ұнады деген сезімдемін. Әннің несі ерекше, нотасы ерекше болды, жоғарғы көтеретін, және де мелизмдар. Әуелі туған әуені композиторы Хамид Шанғалиев, одан соң музыканы сөзбен көмкеріп сөйлеткен ақын Данияр Алдаберген. Екі автордың ең негізгі мақсаты тағдыры бір байқаумен бітпейтін өміршең өлең жазу болыпты. Демо нұсқасын дейді ғой, соны тыңдағаннан кейін өзі әнді ұнатып қалды. Және бұл ән өте ыңғайлы, бұның жаңағы диапазонын көрсетуге, дауыстың мүмкіншіліктерін көрсетуге өте ыңғайлы ән болып шықты да, сондықтан соны таңдадық. Және де ол жаңа Disney мультфильм стилінде деп айтып жатыр да бәрі. Біз арнайы сол стилде жасадық. Музыканың түріне де байланысты. Кейде қиындау болып жатады, сазы, ырғағы көңіліңе қонбай жатады, бірақ осы жолы ән көңілмен шыққаннан кейін тез бір сағаттың ішінде әннің мәтіні дайын болды. Жігерлі дауыс, жігерлі ән. Тыңдарманды да жігерлендірсе керекті. Оның үстіне әннің идеясын аспеттер бейнебаян да түсірілді. Клиптің басты кейіпкері Ержан Максим цифрлық технологиялардың көмегімен сиқыршыға айналып, өскелең ұрпақтың өмірінде өзгерістер жасайды. Ал мұндай сценарий кімге ұнамаушы еді? Оған қоса Алматының көрікті жерлерде көз тартпай қояма. Бейнебаян көп адамның көңілінен шығыпты. У Ержана дебют. На площадке он ведет себя довольно-таки раскрепощенно. Бұл Ержанның алғашқы бейнебаяны. Ержан өзінің түсірілім алаңында еркін ұстай, камерадан қорқпайды. Әннің мазмұнын ашып, тыңдарманға жеткізу үшін барымызды салдық. Клипті біз Алматы қаласының тауында түсірдік. Клипті бір қызды мен оны принцесса алам, мен сиқыршы болам. Енді Junior Eurovision байқауында тағы да сиқыр көрсетеміз деген ойдамыз. Все будет хорошо. Соған қарағанда нағыз сиқыр алда сияқты. Ержан Максим табиғи дауысымен таңғалдырып қана қоймай, Глевице сахнасында фокуста көрсетпек. Техникалық һәм технологиялық мүмкіндіктердің арқасында іске асатын бұл көріністер жас әншінің жаңа заманның жалынан ұстағанын көрсетер. Мы везем такое немножко. Күрделі номер алып бара жатырмыз. Техникалық және түсіру жағынан қиын, көрермендер ерекше бір көрініс сыйлағымыз келеді. Мысалы, Ержан сахнада ән айтып тұрған кезде оның өзінің көлеңкесі проекция арқылы беріліп, сиқыр жасап тұрады. Не болса да, Ержанның өнері көрсетуі тосын сыйларға толы. Сабызғаны сазалтып та сыр шертпекші. Осылайша кешегі мен бүгінгі үйлесім тауып үн қатады. Сыбызғыда қазір өзімнің әніме дайындалып жатырық. Өзімен негізі бір айда болған жоқ. Бірақ Junior Eurovision байқауында жақсы ойнаймын деген сезіммен. Ұлттық құндылықтардың жаңа тенденциялармен жарасымы сахналық киімде де сайрап тұр. Ержан трансформерге айналады, яғни бір-біріне ұқсамайтын екі образда шығады. Біреуі ресми, екіншісі рококо стилі. Второй костюм – это прям бархатный камзол, который очень... Екінші костюм ерекше үлгіде тігілген бархат камзол, яғни кестеленген. Алайда ән ұлттық емес, сондықтан кестені аздап қостық. Камзолдың түсі мемлекетіміздің туымен түстес. Бұл өз елімізге деген құрметті, мақтанышты білдіреді. Все-таки национальная, но у нас не национальный же номер, поэтому не хотелось уходить далеко.
Қысқасы шын жүйріктің шыңнан көрінуіне бір мүмкіндік жасалып жатыр. Бұған жол ашып ұйымдастырып отырған хабар агенттігі екенін халық білет. Еліміздегі бастарына 2016 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап, Еуропалық хабар тарату одағының қауымдасқан мүшесі. Ал бұл одақ Junior Eurovision ән байқауының ұйымдастырушысы. Атаулы әріптестіктің арқасында өткен жылдан бері өз мемлекетіміздің атынан үміткер ұсынатын үлкен мүмкіндікке қол жетті. 9 бен 14 жас аралығындағы өрендер өнер көрсететін дүбірлі додада былтыр Данэлия Тулешова бабымен бағын сынаған еді, биыл ел намысын Ержан Максим қорғайды. Кто не является членом этого союза, тот не может. Хотя если у них есть даже желание. Мы это можем делать, и мы это делаем второй раз. Вот в этот раз у нас будет Ержан Максим. Парень такой дерзкий, способный, талантливый, харизматичный. Вот в чем уникальность этого конкурса? Потому что мы будем голосовать за него страной. То есть от того, как страна проголосует, во многом будет зависеть, какое место он займет. На специальном сайте детского Евровидения надо проголосовать за нашего Ержана. Junior Eurovision халықаралық ән байқауында бұл жылы 19 мемлекеттің өкілі өнер көрсете. Ал Ержан Максим еліміздің ғана емес, түбі бір түркі әлемінің атына шығатын жалғыз қатысушы. Сондықтан Ержанның арқалаған жүгі ерекше ауыр. Баланың аты бала ғой, көп білдіре бермейді енді. Кейбірде өзі де ойлайтын шығар. Бірақ енді біз енді сондай бір жарыстарға барғанда кішкене қиналамыз енді, шын айту керек. Бірақ енді бірінші рет емес, енді ойлаймын мен елдің көңілінен шығатындай қылып айтатын шығар деп ойлаймын. Көріп біліп жатырмыз, көптеген көптеген кісілер қолдап Ержанымызды қолдарынан келгенше қолдап жатыр. Сондықтан әлі де өтінерім, сұрарым енді кішкентай балапанымызды қолдайық. Енді бұл менің байқаудың ережесі бойынша жаңағы көпшіліктің дауысымен шешілетін байқау. Ерен туған Ержанның ел абыройын асқақтатарына ел сенеді. Талант толды, талап толды, халықаралық байқауға шығарып салып тұрғанда халықтың айтқаны: арманыңнан қалма. Қазақ көрермендеріне мені тек қана қолпаштаса, маған өздерінің дауыстарын берсе, және де мені 24-ші қараша күні мені телевизордан қарап отырса, ол мен үшін үлкен бақыт болып саналады. Және де әрқашан еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қазақ елінің сенімін ақтауға тырысамын. Қайда бар туған өлке бабалардың. Міне, көптен күткен сәтте келіп жетті. Бүгін кешке елорда уақытымен сағат 21:00-де Польшаның Клевице қаласында Junior Eurovision 2019 халықаралық ән байқауы басталады. Ел намысын қорғайтын Ержан Максимді ел болып қолдайық.